Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шеркеш Өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, берем соң кабарлар. Яңларда республикамызда билимдендирүү тармагына көз салуу федералдык службасынын башчысы Анзор Музаев юклады. Карашай Шеркеш Республикасынын халк кийинин парламентинин председатели Александр Иванов балады мектепке азырлы деген акцияда яны бир катнашты. Эркин Халк ауылынын ортак билимдендирүү мектебинин футбол командасы футбол мектепте деп аталган республикалык фестивалдын жеңүүчүсү болду. Карашай Шеркеш Республикасынын халк кийинин башчысы Александр Иванов баладын мектепке азырлы деген акцияда катнашты. Бирлик Россия ямагатчылык приемнинде көп балалы аналар, көп окуучулар болгон айелдер эмпартиядын сайтына жардам тилеп жазган окууга керек затларын толусунча алдылар. Сөйлөгү заманда Карашай Шеркеш Республикасында 110 окуучуга жардам этилген. Акцияда Бирлик Россия фракциясынын депутаттары Карашай Шеркеш Республикасынын халк кийининин парламентинин башчысы Александр Иванов менен бирге демеулеттилер. Сүйтүп Сартамбыз айынын 30-унда биздин республикабызда Бирлик Россиянын ямагатчылык приемный ашылгалы 15 жыл толады. Сол жылдардын ичинде көп суроолор чечилгендер. Элбетте Карашай Шеркеш Республикасынын маңлаган жашоочуларына жардам этилген. Бүгүн көп балалы айелдерге балаларды мектепке азырламага жардамласабыз, деди Александр Иванов ата-аналарга өкмөтүбүздүн негизин салуучу адеттерди сахий сактайтандар үчүн ыраазылыгын билдирип. Балаларга ару окуганларын, ата-аналарын өздөрүнүн кетимистери менен сүйүнтүп турганларын эми Россиянын сыйлы адамдары болуп өскөндөрүн сагынды. Карашай Шеркеш Республикасынын билимдендирүү эми илмий тармакта көз салууну эндирүү боюнча федералдык службасынын жетекчиси Анзор Музаев юклады. Жогору конак республикабыздын окутуучуларынын август айында катнашты. Толу билдирүү алдыда берилди. Федералдык көз салуу ведомствосунун жетекчиси Анзор Мусаев бир күн алдын Кабарты Балкар Республикасынын жортунда узган окутуучулардын жыйынында катнашкан. Керүү Кавказ регионунун жоклоодун калыбында Карашай Шеркеш Республикасында да болду. Черкес каласынын билимге ынтылышлуу балалар үчүн сымарланган спутник орталыгынын касында билимдендирүү экспозициясы уюмдастырылган эди. Республикабыздын жогору окуу ортолору, колледждер, лицейлери курган чатыр каралдыларында жаш өспүрлөрдү окутуудан күндөлүктүк кең көрсөттүлөр. Келген конокторду шатырларда түрлү зияпетлер, жаратуучулук кулуктар, аялак табек сейир сындырдылар. Сол выставка окутуучулардын ар жылдагы август айына багышланган эди. Амаламадын кулугунда власть органдарынын элчилери, профилли региондук эми муниципалдык ведомстволордун эми комиссиялардын кулукчулары катнашканлар. Россиянын жарыктандыруу министри Сергей Карацовдун видео байланыш аркылуу сөзүнөн соң Анзор Музаев окутуучулардын кулуктарын жеңилдеттирмеге каратылган бир нече токтосторду акында айтты. Олар окутуучуларга кагыт кулугун кемитүүгө каратылгандар. Сүйтүп биргесек мектеп жолаштыруучулары электрондук дневник менен биргесине әуелдегиндей болуп, аны кагытта да жазууну бардыратылар. Сүйткөндө борушлардын аслам кесегин окутуучулардын мойнуна артпай, региондук өлчөмүндө да шешпеге болоягын ашыкладылар. Жолугушта федералдык ведомстводун башчысы ийылгандардын эслерин билимдендирүү аракетин оңайлы эндирүү үчүн окуучулардын ата-аналары менен дайымдык байланышты түзүү маанилүү экенин айтты. Элбетте сосу жеңил болмаган аракетте кыйынак маанилүү жардам болот. Кайда жогору кыйынак төлөнсө да, окуучулардын ата-аналары менен тар байланыштар түзүлсө да, табаны агатаган, интернет, тийиштүү алат садактар болмаган, эсик терезеден эл ызгып, суук кирет алган мекенде бирөөдө колдук эткиси келмейт. Сондой болуп, жолугуштун барысында билимдендирүү тармагында жашоодун сөйлөгү заманга чакырууларына эм талаптарына жоопловго эм оларды шешүүдүн жолдоруна эсетүү акында белгиледилер. Сүйтүп быйылдын 1-42-кинде ортак билимдендирүү мектептерге 11-чи класстардын окуучулары үчүн пайдалы билдирүүлөрү болгон китептер жеткирилекилер. Амаламадын барысында көп жылдык каныгыслы аракети үчүн баленче окутуучулар да сабагландылар. Солардын санында жашоонун 35 жылын окутуучулук ишине багышлаган Уржегута каласынын 7-чи номерли лицейинин башчысы Зухра Чомаева да болот. Кулугумга жаңылыктар, көп пайдалуу заттар киргизбеген ниетленемин. Элбетте, бу сауга тек меники туул. Мен аны ишчи коллективим менен, өзүм менен бирге кулук ететин командаммын, бөлүмүн. Мектеп окутуучуларымга, билимдендирүү управлениясына ыраазылыгымды билдиремин. Быйыл
Bilimlendiru tüzülüsü yanı oku yılına tiyisli azırlıktı ötkön. Oktuşlar tek bilimlendiru kılığına tuğul, balalardı patriotluk terbiyalauğa da es berulerin bardırayıklar. Endi bilimlendiru otanlarının kerekli alat sadaklarman ajetsizlenuleri de aueldeginnen igilenginler. Bu yıl biz 18 mektepti kullanuğa beremiz. Respublikamızın başşasının tapşıruğumun olardı kullanuğa bolsaldan ilgeri beremiz. Yıldın sonuna deyim saulayı 5 mektep kaladı. Olardın 4-teun Karaşa ayında aşayak biz. Tağı da 1-teun Karagıs ayında. Ayırım belgileme tiyisli ozgan yılda 18 mektepke remont etilgen. Sonday bol. Tağı da 5-teu yıldan yılga köşete anılar. Сүйтіп 42 мектепке тек ремонт етіліп қалмай, яңы алат садақлар мен яңы мүлікпен толысынша ажетсіленгендер. Получили новую мебель и самое главное это блоки питания. Я всегда с удовольствием посещаю Карачаево-Черкесию. Мен Карашай-Шекеш Республикасын эм Черкес қаласын дайымда сүйіп оқылаймын. Эм әр заманда жоғары балалар мен белгі беремін. Оқытушының эм ұйымдастырушының жылына мында жылдан жылға бізді федералдық өлшемінде Yüz yetimizlerime kuvandırıp geledir. Bilimlendiru em ilmi tarmağında köz saluudu endiru boyunca federalık slujbasının yetekşisi yoklagan kün Çerkes kalasının bilimge ımtılıslı balalar üçün smarlanan Sputnik ortalığının negizinde IT kub aşıldı. Endi bolsa mında mektep okuşların yoğarı teknologiyalarman tanıstırayaklar. Em kayırdı öz bilimlerin taralpa bolayaklarında anlatayaklar. Hasan Naymanov, Artur Mıhtsı, Muhammed Aşıbokov, son haberler. Яңа оқу жылы басталғанымен мәселелер де көтерілмей болмайдылар. Бүгінгі күнде біздің халықтың ең үлкен мәселесі ол туған тілді сақтау болады. Бұл сөз айтқан сұрауды біз неше бір жылдардың бойында көтереміз. Ама жылдан жылға туған тілді үйренудің мәселесі тек өткірлене береді. Айтпаға 4-ші класстан ноғай тілге мәдениетке емада 1 сағат беріледі. 1 сағат дегеніміз де дәріс 45 дақиқа болады. Сол 45 дақиқаның жартысы грамматикаға, жартысы әдебиетке бөлінмек керек. Балалар сосы бір неше тақиқатын ішінде не затқа үйренме болайықлар. Ем ол мәселе, тек бізде туыл Саулай Россияда. Ол сарауды неге юғар дәрежеде көтермейділер екен. Бізім оқытушылар болса, тек өкінме боладылар. Икон қалқ ауылының орта мектебінің басланғыш класыларының оқытушысы Эмма Эриджеповна Баисова 40 ел оқытушы болып құлық етеді. Мұнадай зат туған тілдермен бізде әлі де болмаған дейді. Алдыңғы первый выпускларымыз балаларымыз орысша сөйлеп бек пилана танылдыр сөйлеме. Ноғайша бек біле танылдыр. Соншының бастап ноғайша айта танық, он соң орысша айта танық. А сөйлеу балалар ноғайшады айтпа олақ біз білмейді деп айтпа олақ біз. Ең біз оларға қиланамыз мына ноғайша урокларын бермеге. Ноғайша сөздерді көтеріп білмейділер. Ол бірінші. И міне биыл тағы да планды бергендер бізге. Сонда ноғайша құры 0,5. Міне 4-й класта 0,5 родного, 0,5 туған тіл. Ол қайтып ойлаған білмеймін. Екі емада. Бір емасында ноғай тіл береміз, ана емасында туған тіл береміз. Білмейміз балалардың ноғайша қайтып үйретуімізді білмейміз. Ноғай тілін көтеріп атақты бек ойланамыз. Сонда икон ойға түскеміз. Икон халқ ауылының ортақ білімдіру мектебінің яңғыртылған, ярқыраған меканы юықлап келген яңы оқу жылына балаларды жолықпаға әзір. Бұл қуанышлы күнді икон халқ ауылының саулай жасаушылары, балалар, олардың ата-аналары, оқытушылар ұзақ ел ярым сақлап тұрғандар. Сосы заманның ішінде басланғыш класылардың оқушылары ескі бала бауының меканында, жоғары класылар болса еркін халқ ауылының мектебінде оқығанлар. Тоқтамыстың мектебі құрылғанлы тезден 60 ел болайық. Сосы елдердің ішінде мұнда бірде икон капиталық ремонт етілмеген. Сөлі болса, оның іші де тысы да азбары да ярқырайдылар. Көп елдер бойынша біз мұнда түрлі амаламаларды соқпа, сізді айтулы оқытушылармен, зегенді оқушылармен таныстыру үшін келеміз. Бұл болса, еруіміз телезіп, қуанышымыз қойнымызға сыймай, яңғыртылған меканға кірдіміз. Фатима Теміржанна Унаржева, мектептің директорды өз сүйінішін ясырмайды. Не десе, көп елдер бойынша етілген үміт бүгін толып тұр. Біз яңғы мектепке келік, біз бек көп сақладық оны. Озған ел, оқу елі бізге ауыр болды. Балаларға да, оқытушыларға да, неге десең, біз ел ярым алақауына, еркен халқ ауылына 4 автобуспан балаларды, оқытушыларды да сонда әкетіп тұрдық.
Kıyın edi, balaların rejimi bızıldı, okutuşların da rejimi ilava okup basladık. Bir köp kıyınlıklar oldu. Amanda biz yoldan taymadık. Kötüre salgan maratlarımızdı, borçlarımızdı tolturduk. Kaydı borçlarımız vardı. Her bir konkurslarda da katnastık. MRU yukarı yetimislerdi aldık. Воспитательный яққа қараған заманда біз бек мына озған жылда февраль айында жыл сайында бізде месячник озады славной родиной горжусь деп уже неше жыл біз 3 жыл подряд сол неде ал районда біз бірінші орынды алып келеміз сол орнымызды биыл да біреу деп бермей өзіміз алдық. Ondan sonra biz katnastık teatr, teatralni kružokların nesinde konkursunda onda da birinci aldık, birinci orunda aldık. Okuda da, olimpiyadada da dedi, özümüzün so birinci yukarı orunumuzda alıp vardık, yolumuzdan taymadık. Endi mine bu yıl kele atırgan zamanda 1 sentyabr bizge büyük ikon kuanış. Okutuşlar da süyünediler. Özümüzün üyümüzge kaytıp, özümüzün yurtımızda oku yılın baslayanımızga okutuşlar da, balalar da, ata analar da büyük süyünediler. Mekteptin azbarı keng, onda bir neşe maydan bar. Äwelgi yıllardın okuşları bugünkü balalarga sawga etip, eki bau şaşkanlar. Birinci bau, ulu atalık kavgadın Afganistan'ın MSVO'dun veteranlarının esteligine. Ekincisi bolsa, köngüllenu bau деп аталып, оқытушы насихатшыдын yılına bağışlanган. Неге вдохновение, неге десең, оқытушы көңілін көтереді баладын, ата-аналардың көңілін көтереді деп, соның үшін біз сол аллеяда вдохновение деп атадық. Сондай жетімсілеріміз бар. Мына мектепке бек сүйінеміз. Көңіліміз көтерілген, қуанышқа тоймайды. Сол келік жылда біз тағы да бек ару оқиықпыз, ару құлық етікпіз деп тағы да бек икон жетімсілерге алақпыз деп сүйінеміз. Яңыртылған яңы спорт залы, асханалары, таптаза класс меканалары, актылар залы, яңы мүлк бәрі затты икон күшпен етілген. Икон халық ауылының мектебі тек Ноғай районында туыл, Салай республика өзінің биік жетімсілерімен белгілі. Ауыр әлде оқыған болсалар да, оқытушылар коллективі де, балалар да Салай алдында тұрған борышларын толтырғандар. Өткен оқу жылында егіді биік балаларға беріп, жоғары оқу отанларға Салай выпускниктерді түскендер. Бірнеше оқытушы биыл сыйлы атларға тиесілі болған. Бізде 10 бала 11-ші класты құтылдылар, жетімсілі құтылдылар, бәрі де аттестаттарын алдылар. MRU оқу заведениелеріне түстілер. 4 баламыз бізім медицинский академия түсті, біреуіміз московский юридический түсті, и 2 баламыз бізім зубный техниктен колледжге түсті. Мен ойланаман со ауыр жылда со балалар бек мына жетімсілер со озған жылда ауыр болса да, но жетімсілеріне өзлерінің мұратларына жетіп, со бізге десе қолларына со өзлерінің аттестаттарын алған ана бек сүйінеміз. 9-шы класларымызда со екеу алмай көтерісте жетімсілі құтылдылар. 10-шы класқа бізге биыл 14 бала келейік. 6 баламыз бізім 9-шы класта құры тек 5-еуі қызыл аттестат алып құтылды деп сүйінемін. Бұл мен икон мүсіреу етемін өзімнің оқытушыларыма со қиындыққа да қарамай со балаларға саулай болған күшлерін беріп оқу не білімлерін беріп en sonunda yetmişlerde aldırganına özümünün kolektifte okutuşlarıma bir ikon müsireu isem sağ bol aytamın. Elbette yağı mektepke balalar okutuşlar da yoğarı köngüllerimin kerekler, olardın yetmişlerde ösek bolar. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Черкес қаласында бойсынмаслық қараушылар үшін үйрету семинары озды. Оның қатынасушыларын Россия Федерациясының Федералық Кейінінің Өкіметлік Думасына Қарашай Шеркес Республикасынан 16-шы номерлі бір мандатлы сайлау округі бойынша депутатларды қосымша сайлауларды ұзғаруға әзірлейділер. Оның ақында толы білдіруде. Ямағатшылық қараушыларды үйрету бойынша семинардың программасы айлақ қызықлы болып озды. Оның бәрде қатынасушылары законлар, шартлары, сайлауларда құлдық ету ақында кереклі білімлерді толылайына алғанылар. Ямағатшылық қараушылардың тұтатаған орны
yıldan yılga ösüp barады. Sonuman birgesine olarga da talaplar ösödülür. Sol sebeple ürünüler de öz paydasının didireklerine şek yok. Мы объезжаем каждый район. Это полноценное знание нормативной базы. Біз әрбір районды йоқлаймыз. Біріншілей, ол толы білімлер, мардалық база. Егер ямағатшылық қараушыда тиесілі юристілік білімлері болмаса, өз бұғыршыларын белсінді толтыра алмақ. Сайлаулар ашық бол озба керекілер. Ямағатшылық қараушылар болмаса, әс болмақ. Антураж непосредственно, который говорит о том, что это демократичный выбор. Потому что, вы знаете, один из принципов демократии – это прозрачность выборов, это гласность выборов. И если нет общественных наблюдателей, никакой гласности выборов не идет речи. Ямағатшылық қараушы сайлаулардың барысында бетөнді түсетан әрзелерге ем болатан ерістілерге айрым есетпе керек. Сегодня буквально с Ларисой Хасанбиевной мы подписали. Лариса Хасанбиевнамен бірге біз сайлау комиссиясымен байланысу ақында келісуге қол басқамыз. Олзат сайлау комиссиясы Ямағатшылық палата сенетаны ақында ашық беркітеді. Сондай келісулер бізде мұннан алдында болғанлар. Солзат бізге сенетанылар ақында ашықлайды. Ямағатшылық палатаның қараушылары ямағатшылық көз салудың бойсынмасылық субъектлері боладылар. Олар айырым кандидатлардың яде партиялардың пайдалықларын яқыламайдылар. Сол зат сайлауларда құлықты тебенілі ендіруге амал береді, дейді Елена Ляшова. Елена Ляшова сайлаушыларға, ем қараушыларға ерінмей, бірлік сайлаулар күнінде келіп, өз дауысларын бермеге шақыру етеді. Сайлаулар биылдың 8-10 сентябрінде өз аяқлар. Асан Найманов, Альбина Ламкова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Ертен бір соң қаралымыздың мектептері ем жоғары оқу отанлары балалар алдында өз есіктерін аша яқылар. Келе отырған көз қыз шақларының алдында ата-аналарды балалардың саулықтары тынышландырады. Түрлі маразлардан, аурулардан қалай қоршаланмағы керекті. Сол сұрауға Россия Федерациясының денсаулықты сақлау тармағының отличнигі, жоғары категориялы врач-педиатр Татьяна Кумратова толысынша жауаплады. Күздің күнінде күн ауысады, яз, ярық, ялпақ күнінден суықлар басланады, ем балалар ісіден суыққа көшеділер. Құры олту байланысы әрбір баладында өзінің набор микробофы бар. Отделіне тұрған заманда олар бега ұрмайдылар. А көтірісі бірге қосылғанда адаптационный период кетпей керек. Садикте де болсын, школда да болсын, институтларда, училищелерде де болсын. Сонан себеп балалардың аурулары көп бома болады. Ел сайын сонды уақытта біз баслаймыз вакцина профилактика гриппа ОРВИ. Ені соны институт вакцинации қарайды. Қайдай штам маразлары сөлі бізге келеті анақынан. Со маразлардан вакцина етінеді. Вакцинадан қорқпай көтірісі де көпіленген адемлер бір ден вакциналарды еттірмей керекілер. О заманда со коллективте на штамлардан защитасы бар. Ару витаминлерін беріп, ұйқылап тұрғыстып, күн есігін тұту, ол да бек керекілі зат. Балаларды күнісіден алып, телевизор, смартфон, гаджетлерден айыру, көздері нагрузка кемесін деп, ем оқуға, созатқа әзірлемей керек заранее. Біріншілей күн есігін тұту. Неге десең, заманыман ятқысты балады заманыман тұрғызсаң, оның биоритмі келседі. Язда көтересті біледілер, кеш ятадылар, кеш тұрадылар балалар. Со оқудан алдын, бір ема, 10 күнін алдын ерте тұрғызды балаларды үйретпей керек. Не десең, организм баладың организмі үйренмей керек ерте тұруға, ерте ятуға. Фастфудлар ішірмей, витаминлер көп жеп, ет жеп, ас суы таза болса баладың күшіде болады. Емді айтып озуға керек сөйлегі программа учебіне бек күшлі, бек ауыр балаларға. Илдан илға қиынлы болып барады балаларға. Сондай бірден нетпей балаларға икон ауыр болмасын деп витаминлер тешпей керек. Не десең о балалардың шалт өсуі мен төріпті көтірзат бек шалт-шалттан барады. Интернетте өзінің жорығын етеді. Сонан себеп оларға витаминдер де қоспаға керек. Витамины Б группадың, Д витамины обязательно, магний обязательно, сөйледіміне адаптогены деп балаларға беріледі. Экзаменлердің алдында болсын, контрольнылардың алдында болсын,
препаратлар жүрөклөрүн успокоит этип, нервларында нелеринде кепте тургускандай дарылар бар. Аны врач менен сүйлөшүп, кеңешип, бирөөгө көп керек, бирөөгө аз керек, бирөөгө керектүү. Сондайларды ар бир балага индивидуально подход этип, керек болсо врачтан назначение алмак керек. Аштархан областында Шөл батырлар деп аталган 15-ші Ноғай халықлар ара еркін күрес бойынша турнир өзді. Оның ақында толы репортаж Фарида Сидахметованың білдіруінде. Еркін күрес бойынша турнир бізім екі егіт ясымыз. Россиядың батыры Рафик Қадырбулатовтың, егітлік орденінің иесі Азамат Бердиевтің МО-лармен біргесіне СВО-ды яныларын берген ясыларымызға бағысланған еді. Бұл турнир 15-ші мерекелі. Әр ел сайын ол ноғайлар яшайтан бір юртта өтеді. Аштархан областында ол 3-ші кере болып тұр. Турнирді ұйғынлаушылар областың ноғайларының едіге ямағатшылығы, ақсақалардың орталығы, яс яуқа бірлесуі боладылар. Күресуді Ставрополь крайының, Аштархан областының, Қараша-Шеркеш, Ем-Дағыстан республикаларының командалары қатынастылар. Сынас бек өткір болды. Август айының 19-шы күнінде бұрынғы Аштархан жерінде 1-ші ноғай драматург Басир Абдуллин йұртында Қарағали ауылында мерекелі 15-ші еркін күрес турнирі Шөл батырлары Степные богатыри озды. Турнир бағысланған еді Россиядың батырыне Рафик Қадырбулатовқа ем сауғаланған орден мужествоман Азамат Бердиевке. Күрес сынасын көрсетпеге келген еді командалар Дағыстан Республикасынан, Ставрополь крайынан, ем турнирдің иелері Аштархан командасы. Бек күшлі ем қызықлы сынасу күрес озғарылды. Ноғайдың яс яуқасы өзлерінің күрес білімлерін шалысып қараушыларға еткерділер. Турнирді құрушыларға келген Азамат Бердиевтің қардаш қауымы, пелуанлар, олардың тренерлері, Приволжский районының администрациясы, көпленген қараушылар өз разылығын берділер. Көп сау болыңыз деп айттылар. Мен де сол турнирде қатынастым, батырларға ноғай тіліне көшірілген ырды ырладым. Сынасулармен бірге турнирдің барысында икон санят программада әзірленген еді. Онда тек Аштархан областынан туыл, Қараша-Шеркеш республикадан, Ставрополь крайынан санят әрекетшілерді қатынастылар. Йылғанлар олардың ерларын, ойынларын сүйіп тыңладылар, ем қарадылар. Сосындай амаламалар біздің халықты бірлестіруге, яс яуқады бір-бірісімен таныстыруға қаратылғандар. Сынасылардың тамамында 1-ші орынға Ставрополь крайының командасы, 2-шіге Дағыстан Республикадың, 3-шіге Аштархан областының командалары шықтылар. Фарида Сидахметова, Линара Иргалиева, соңғы хабарлар. Түнеулерде Ноғай районының Еркін халқы ауылының Магомед Саңғыбаев атлы ортақ білімлендіру мектебі футбол мектепте деп аталған республикалық фестивалінің еңушісі болған. Оның ақында кезулі білдіруде. Яңларда республикамыздың орталығы Черкес қаласында футбол мектепте деп аталған спорт фестивалі озған. Онда көплеген оқу отанларынан спорт командалары қатынасқанлар. Сосы спорт проекті. Балаларды, яс өспірлерді дүниеде спорттың ең де қызықлы түрлерінің бірісі футболға тартуға қаратылған. Спорт сынасыларында ертіміздің Еркін халқы ауыл мектебінің командасы барғылы бірінші орынды алған. Балаларымыз Черкескеде футбольный фестивальда бірінші мест алдылар. Біз орға бек сүйінеміз. Біз міне көре сөзіңіз балаларға айтып топпан ойнама сүйет ағанларын. Бізде орға икон мұрат етеміз бірінші мест алып, енді бізді сүйіндіріклеріне. Бізде оның родителеріне де сау бол деп айтамыз. Неге десең, олар орға бек икон поддержка береділер. Тренер Альбек Мусабиевич бірерден де қалдырмай орды өздерімен алып жүреділер. Надан алдын ор Краснодарға да барып келділер. Онда да ойнап опыт набираться етіп. Краснодарда Кивалова Нурия қап сақлаушы деген атты алды. Біз онаға да бек сүйіндік. Черкеске де участвовать еткен фестивальде біздің балаларға бірінші мест алғандар үшін Москвадан инвентарь келді. Топлар, футболкалар. Футбол командалық спорт түрлісі болады. Ол тек күндестің қапысына топты ату туыл, ден саулықты беркіту, шынығу болады.
Футбол сөйлігі заманда дүниеде еңде кең жайылған спорт түрлісі болып саналады. Сол себепті де мектеп оқушылары футболға артық та бек тартыладылар. Елбетте командадың жетімісінде тренерлері Алибек Катагановтың балалар ма күнделікте бажаратан қанығыслы әрекетінің үлесі айлақта икон. Тренер оларды шынтысы манда футбол ойнаудың бәрі сырларына да толысынша үйретеді. Сол затты игі аңлаған балалар да шалыс қырлықларын өстірмеге шалысадылар. Футболда шабамын, ойнаймын, өзі ойын маға ярайды. Лучше вратарь аттым берділер маға. Қайырды? Краснодарда. Россиялық футбол союзы бәрде еңушілерге дипломлар ем футбол ойнауға тиісті алат садақларды сауғалаған. Сөзсіз де ол зат еңуші болып танылған Еркін Халқ ауыл мектебінің оқушыларына спорттың бір түрлісімен кәрлеуге кең амалларды берейік деп сенеміз. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайды. Мен болса бүгін сізбен келе кимадың дүйсенбі күніне дейін аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Ноғай муниципал районында ауа таза, ыссы. Кеше ауа 16 градус. Күндіз ауада елулық 30 градусқа дейін көтерілуек.